Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде атқан таңға ақ тілек бағдарламасы, жүргізушісі мен Еркен Азайтқожа. Арайлап атқан таңдарыңыз тек қана жақсы жаңалықтарға толы болсын. Бүгін біздің студиямызда қонақта Назгүл Тоқтарова, қаламыздағы ең танымал клубникалық шоколад және де суха фруктыдан өте әсемдеуші шебер деп айтсам болады. Назгүл, студиямызға қош келдің. Қош келдіңіз. Жақсы. Назгүл, олай болса, өзіңмен толығырақ таныса отырсақ, өзің туралы айта кетсең. Есімім Назгүл, екі баланың анасымын. Қазіргі таңда декретте отырмын десем де болады. Жалпы банк қызметкері болғанмын. Осы салаға келуім үшін сол банктен жұмыстан шығып, осы салаға келіп, қазіргі таңда айына кем дегенде 300-400 мың теңге тауып отырмын. Жақсы. Назгүл, клубникалық шоколад деген қызығушылығыңыз қай кезден бастап пайда болды? Жалпы клубника деген нарықта және конкуренция дейді ғой, аз және де қазіргі таңдағы трендовый букеттер болғандықтан өзім жолдасым өзіме подарить еткен болатын, сыйлық ретінде осы бұлтырлары сыйлаған болатын. Одан кейін енді қымбатқа алдық. Содан кейін кішкене себестоимостын былай расходын есептеп бастадым. Содан бірден өзім осындай әсемдеуге неге қызығушылығым бар бұрыннан бері. Содан кейін интернетті ашып бастадым да, неге өзім айналыспасқа деп ойлап, сөйтіп бір 7-8 айдай болды осы мен айналысып жүргеніме. Жақсы. Арнайы білім алу керек, иә? Оны оқып жасап дайындап білу үшін. Өзіңіз қай жерден алдыңыз білімді? Білімді қазіргі таңда көбінесе онлайн обучение жүргізеді. Әр қаладан, кез келген қаладан оқыса болады. Инстаграмнан іздеп тауып, Алматы жақта бір қыздан өзім обучениені сатып алып, басында енді бәрі жақсы болып деп ойламаймын, айта алмаймын енді. Басында лишь бы менде минусқа кетпеу болды. Минусқа кеткен жоқпын, бірақ енді пайда көп көрдім деп айта алмаймын. Бірақ егер де бастайтын болса адам, міндетті түрде обучениені өту керек деп ойлаймын. Себебі оны өтпей, одан да бекер неге минусқа кетіп қаласың да? Шығын көп кетеді. Және де поставщиктердің номерлары керек болады. Әрін қай жерден арзанға алу керек, қай жерде нені алу керек, нені алмау керек деген сияқты, соның барлығын білу үшін де обучение бәрібірде өту керек деп ойлаймын. Кімнен өтсе де, кез келген адамнан өтсе де өзі білет адам. Жақсы. Негізінде әр жерде клубниканың размері әртүрлі, иә, көлемі. Сізде үлкен крупный түрдегі клубникалар өте көп. Шынына келгенде өзіміз заказ бергенде оның сапасына, дәміне және де сыртқы бейнесіне қараймыз ғой көбіне. Сол сияқты енді бізге қызық, клубниканы сіз қай жерден аласыз? Клубниканы әр жерден алам. Көбінесе қазір бізде привознойлар. Привознойлар олар қатты. Привозноймен жұмыс жасаған жақсы. Енді турецкий болады, арменский болады. Қаламыздың дүкендерінен ала берем. Жәнегі жаздың кезінде дәмді болады, бірақ олар жұмсақ болады. Бұлмен жұмыс істеген енді біраз қиындау. Ал қазіргі кезде, және айтып тұрсақ, крупный. Осылармен негізі жақсы жұмыс істеген. И және де клиентке бергенде де ұялмайсың, бірақ енді шоколадты соответственно көп кетеді енді оған. И бағасы да көп айтып жатады, неге қымбат деген сияқты. Себебі клубниканың қазіргі таңда килограммы енді былай алып қарағанда 15 мың теңге. Енді біз қолданатын шоколадтың килограммы 8 мың теңгеде тұрады. Жақсы. Өзіңіздің алғашқы жұмысыңыз есіңізде ме? Иә, есімде. Ең алғаш мен заказ алдым деп айта алмаймын. Тек қана жасап қойдым, инстаграмды аштым да, өз бағасын шығардым да, сенсеңіз бір коробкасын 12 штукты 3000 теңгеге саттым. И ары қарай менде андай бір қызығушылық пайда болды, ақша түскеніне желание пайда болды. И және де сол кезде мен өзім жұмыстан шығып кеттім де, және айтады, хочешь не хочешь, бәрі жұмыс істеу керексің деген сияқты. Сосын бір ол доставкамен алғызып, менен то доставкасын бесплатно жасап бердім. Біраз ақша түссе де қызығушылық пайда болып, арғалай все с опытом дейді ғой. Барлығы опытпен келді, қазір енді жақсы шүкір тауып жатырмын.
Жақсы. Заказдарды қазіргі таңда қаншалықты жей аласыз? Күніне енді жоқ дегенде 200 заказ түседі міндетті түрде клубникаға. Себебі енді гүлді жаман демеймін, жақсы, бірақ өзіңіз білесіз, бір-екі күн тұрғаннан кейін ол қурап өліп қалады. И және де бағасы бір болғаннан кейін көп жастар болсын, қазір үлкен кісілерге де жетіп жатыр бұл. Көбінің таңдауы клубникаға, немесе осындай сухофруктыға да жақсы сұранысқа болып жатыр. Заказ жақсы, жиі тапсырса болып жатыр. Жақсы. Қазір клубниканы ең бірінші қолға алдыңыз, білуімше, одан кейін сухофруктыға көштіңіз, иә? Сухофруктыны қай кезден бастап жасап үйрендіңіз? Сухофруктыны мен ең алғаш жалпы сухофруктын өзім ойлайтын, ешкім алмайды деп ойлайтынмын. Одан кейін мұғалімдер, ұстаздар күні осы биыл 42 айында жақсы сұранысқа түскеннен кейін бір күнде ақ көпшіліктің бір айлық табысын ақтап алғаннан кейін қызығушылық пайда болды. Осы үлкен букеттерді жасап бастадым. Одан кейін кейіннен тойбастар ретінде шығарып, енді қазір таза табысты осы тойбастармен шығарып отырым десем де өтірік емес. Жақсы. Сіз үшін бизнесмен деген кім? Енді өзімді бизнесменмін деп айта алмаймын, бірақ соған қарай жұмыс істеп жатырмын. Бизнесмен деген үш жерден өзімнің ойым, ақша үш жаққа жету керек. Ол жаңағы закуп дейді ғой, таварын алатын таварына жету керек. Инвестиция өзінің, яғни біліміне, бизнесіне инвестиция құю арқылы, құю үшін де ақша жету керек. И және де жеке жинау үшін де ақша жету керек сияқты. Менде соған қарай жұмыс істеп жатырмын әзірге. Бұйырса соған жетем деп ойлаймын. Қазір ондай енді не жоқ менде. Жақсы. Енді бастап келе жатқан бизнес саласына келе жатқан дейінші. Жас бизнесмендер нені білу керек деп ойлайсыз? Бизнесмендер енді өзім бастағанда шын айтайыншы, лишь бы маған айына 100 мың теңге сол біреудің қолында жұмыс істетіп қой. Лишь бы маған 100 мың теңгемді ақтап алсам болды деп ойлайтынмын. Енді бизнесмен бірінші есептеуді білу керек, минусқа кетпеуді білу керек. Жәнегі Инстаграммен жұмыс істеу керек. Инстаграммен таза табысым, қазіргі таңда мен Инстаграммен ғана тауып отырмын. Жәнегі айтқанда инвестиция құю керек. Қалай сен өзіңнің ақша құясың, солай ақтайсың. Ешқашан бизнесмендер, например, ешқашан білімге ақша құюдан аямау керек. Және де өзінің саласына ақша құюдан аямау керек. Соны білсе деймін, дұрыс есептеуді және. Менше сіздің қаржылық сауаттылығыңыз өте жоғары екен. Сіз жаңа айтып өткендей банк қызметкері болдыңыз, иә? Қазіргі таңда барлық шығынды, кірісті алдын ала есептеп отырасыз. Есептеп отырамын. Бірақ енді күнделікті есептейміз, себебі өзіңіз білесіз, қазір күнде баға деген өсіп жатыр. Кейде мысалы мына букеттің бағасы, мысалы енді көбі білетін шығар, сухофрукты деген өзі қымбат. Айтқа біраз нәрсе алсаң да қымбатқа шығып жатады. Енді мына букеттің бағасы менде өзім 10 мың теңге деп қойып қойдым. Ертеңге заказ алсам 11 мың теңгеге шығуы мүмкін. Себебі баға солай көтеріліп жатыр. Ал мына кішкентай букеттерді айта кетсеңіз, көрімше бұл маршмелло, иә? Иә, маршмелло жаңағы балалар жейтін тәтті болып келеді. Енді көбі букет түрінде қалады, бірақ қазір көбінің ақшасы шамасына қарай заказ береді ғой. Сухофрукты енді қымбат болғаннан кейін өзінің бағасы да қымбатта тойбастар ретінде. Мен осындай тойбастар ретінде жасаймыз, біз ішінде сухофрукты болады. Мен осы тұр ғой. Осыны жасаймыз, сухофрукты. Енді бұның бағасы мен көтермедім әзірге 850 теңгеден, 103 топтан аса 800 теңгеден беремін дедім. Ал бұл 600 теңге. Бұны жәнегі балалар жейтін болғаннан кейін қол жетімді бағада жасалған. Және де бұны енді көбі тойбастар болсын, не нәрсе болса да үйіндегі бала шағасына апарып береді ғой. Балалар жегенге де жақсы, қол жетімді бағада. Және де базарының бағасымен салыстырғанда да тойбастардан разница болған жоқ мәнмен. И сұраныс осыған жақсы түсіп жатыр. Жақсы.
білуімше, өзіңіз қазір курс өткізесіз. Курсы клубникалық шоколаде туралы, иә? Оның бір күйге келтіру, шоколадты езудің өзі, қалыпқа келтірудің өзі өте қиын жұмыс қой, шынын керегінде. Қазіргі таңда қанша шәкірт тәрбиеледіңіз? Енді мен өтірік айтпай қояйын. Онлайн деген бар ғой жәнегі. Телефон арқылы көріп өзім сонда өткеннен кейін онлайн курсты әлі үйретіп бастамадым. Көп адамдарды да мен бит курс өткіземін деп дайындалмадым. Клиент жазады, мен өткім келеді. Жәнегі практикалық түрде көргім келеді дейді сізден. Яғни көзбен көз көргілері келеді. Сондай адамдарды қабылдап отырдым белгілі бір суммаға. Мектепте балаға сабақ үйретесің ғой, сол сияқты нолдан бастап үйретесің. Ана кісі пока нәтижеге жетпейінше өзіңде переживать етіп жүресің. Енді нақты сұраққа келетін болсам, бір 7-8 ғана адам өткен шығар менен офлайн түрде, бірақ барлығы результатпен бөлісіп жатыр. Рахметтерін айтып, алғысын айтып. Енді құпия болмаса, өшенің бағасын бөлсе етсеңіз. Енді ол мен 60 мың деп қойдым. Оның жартысы түсінгенімізде закупына кетеді. Яғни ол кісіні үйрету үшін де мен заттар аламын ғой. Жартысы енді таза үйреткен ақшам десеңге болады. Жақсы. Кей адамдар осындай жасаған букеттерін, клубникаларын үйлеріне бере салып жатам, ала беріңіз дегенде, балаңыз жесін, өзіңіздің еңбегіңіз дегенде. Сонда таза табыс бір 2 күн үйреткенмен 30 мың теңге ғой. Жақсы. Ендігі кезекте клубникаға көшсек, иә? Өзіңіз студиямызға бүгін алып келіп отырғандай клубникалық шоколад, иә? Бұнда білуімше 12 штук, иә? Үшеуі шоколад пен, үшеуі рафаэлла деп айтайын, иә? Кокос пен. Және де арахис пен, иә? Енді осы клубниканың жасалу жолдарына бөлсе кетсеңіз. Енді бұл жерде мен бұл клубниканы осылай етіп букет ретінде де жасауға болады негізі. Мен бір букет әкелгеннен екіншісін коробкаға салып алып келдім. Самый ходовой дейді ғой жәнегі. Нарықтағы сұранысқа өте ие осы. Обязательно осы кокоспен алады, и және де арахиспен жақсы өтеді. И более классический вариант деп алып жатады. Сол самый ходовой болғансын осын жасап алып келдім сіздерге. Жақсы. Инста аккаунтты дамыту үшін қандай жұмыстар атқарып жатырсыз? Инстаграмды сол таргетпен ғана дамытып отырмын. Енді арғалай өзім ойлап отырмын. Профессиональный фотолар керек екен. Басында қажет емес деп ойлайтынмын. Басында мен тек қана ат зарплаты, да зарплаты жүргенде жүрдім ғой мені қазіргі уақытқа дейін. Енді өтірге емес осы 3-4 күн шамасы болған шығар. Арғалай дамыту керек. Бәрібір мен білемін, что ол ақшамды мен ертең бұйыртса ақтап алатынымды. Және ойластырып отырмын, онлайн курстар туралы ойластырып отырмын. Офлайн курстың барлығын, программасын барлығын жазып, инстаграмды дамытып, жаңағы әдемі суреттер ғой, профессиональный. Ол профессиональный сурет жасау үшін тағы да біраз ақша кетейін деп тұр. Оның жарығы бар деген сияқты көптеген. Соның барлығын қалай енді салам ақша, солай ақтайтынымды біліп тұрмын. Арғалай сол менің жоспарымда. Жақсы. Студияға келіп тұрған клубника мен суға фруктыдан бөлек банбанерке жасайсыз. Иә, банбанерке жаңағы тойбастар орысша банбанерке деп атайды. Бұны енді көбісі тойбастар ретінде алып жатыр. Нағашыларынан тәтті деп қалжаға да салып жатады. Құда құдағиыма деп жаңағы сый деп корзинкаға салып тапар жатады. Кез келген мейрамға дейді ғой, қойса жақсы. Енді пока бұл тренд, бұны оқыса адам 100% ақша табатыны анық. Көбісі қазір енді тойбастарды бітіп, бұрынғыдай тойбастар деп алып шықпайды. Көбі қазір столға қоя салып жатады. Бірінші столда тұрады дейсіз ғой, иә? Столда тұрады, алдын ала тұрады. Және де болды осындай моменттар, что осының жарты кішкентай ғана бір 4-тен 1 коробкасына клубника салғанымызда болды. Жәнегі тойбастар ретіне алдына қоя салып. Одан бөлек финикев шоколаде жасаймыз. Және финикев шоколаден көбінесе Рамазан айында жақсы өтеді. Банан шоколаде. Главный шоколадпен жұмыс істеп білгеннен кейін барлығында жасай бересің. Даже сухофруктев шоколаде жасап жатырмын. Тек қана сол инстаграммен дұрыс жұмыс істей алмай жатырмын. Енді айтқанымдай сол фотолар, профессиональный фотолар жасап инстаграмға салуым ғана қалды.
Әйтпесе барлығын жасап, кез келген нәрседен ақша табуға болады негіз. Жақсы. Әр жұмысты бастайтын кезде бір қиыншылық болады, е? Болады, иә. Сіздің есіңізде қалған, мен болды, бұл жұмысты ары қарай істемеймін деген, өкінген болды. Және де қуанған кезіңіз туралы айта кетсеңіз. Өкінген кезім, мен өзім және мамыр айында бастаппын. 25-ші соңғы қоңырау майда өткіздім. Жақсы енді бір өмір, сол кездері бастадым, енді бір 7-8 заказ жасап жібердім. Енді одан кейін жәнегі қоштасу мектеппен қоштасу кеші келе жатыр, выпускной дейді ғой. Сол кезде бір өтірайпысам 13-14 заказ алып алғанмын. Уақытты есептемегенмін, шоколадты есептемегенмін. Енді бастап жатырмын ғой. Бәрі менде арзан, менде арзан болғаны естественно, бәрі енді маған заказ берді деген сияқты. А мен басында пока на клиента работала, то есть клиентке жұмыс істедім. Алып-алып алдым да, предоплаталарын алып алғам. Одан кейін не істеймін? Үлгермей жатырмын. Бір 7-8 адамыма отказ бердім. Оны не үйдегілерім де білмейді. Сол кезде бір болды, мен тастайым, қойдым деп бір стресске түсіп кеткенім бар. Себебі деген, сол кезде мен халыққа предоплаталарын аударған ақшамды есептегенде 59 мың теңге болды. А мен сол кезде жасап тастасам, например, уақытқа үлгеріп жасап тастасам, керісінше плюс 59 мың теңге болушы еді. А мен минусқа шығып кетіп, клубника, шоколадтың бәрін алып қойған. Сол кезде бір қатты стреске түсіп, нем бар еді деген кез болды. Бірақ сондай-сондайдан адам сабақ алады екен. Өзі өмірдің қиыншылығымен бірге, анандай, қалай айтсам болады, сынақ емес, енді бір қиыншылығымен бірге осылай өседі екенсің. Сондай бір қызықты кез болған менде. Дәл осындай кез менде де болған. Мен бұл жұмыстан бөлек, негізі студент кезден бастап, арнайы курстарға қатыстым, жаңағы тәтті торттар жасау деген сияқты. Көбіне осы қысқы демалыс кезінде ауылға барғанда заказ алуға тырысам. Жаңа жылда бір апта бұрын баруға тырысатынмын, сессия тез бітсе екен деп. Барынша қаладан заттарды алып барып үлгеруге. Ол кезде уақытпен жұмыс істеу өте қиын. Сіз қазір енді шоколад, дайын клубниканы шоколадпен араластырсаңыз, ол кезде теста деген дүние бар ғой. Жарық болмай қалады ауылда кейде. Ондай қиыншылықтар әрбір бастаған жас бизнесменнің, жас үйренушінің алдында болады деп ойлаймын. Клубника жұмысы арқылы ары қарай кофейня ашу ойыңызда жоқ па? Енді пока жоқ, шын айтайын. Бір жерді ашып отырғым келеді, негізі бір кофейня деп айтпай қояйын, енді бір бутикті ашып осының барлығын жасап, және де неге сәйкес, ережеге сәйкес ашып, біраз клиент кесе де, мысалы, осындай дайын жасап қойсам, клиент келіп таңдап алса деген нәрселер болады. Енді бізде Инстаграмның ар жағынан жұмыс істегеннен кейін болып жатады, ой, фотода былай еді ғой, кейінде цветі деген сияқты. Енді әртүрлі клиент бар ғой, сондай вопрос туындамау үшін ғана ашқым келетін шығар. Енді үйде бала шаға, олармен бірге жарысып ұрсып жасайсын, осы клубниканы болсын, заказды болсын. Кейде уақытқа да үлгермей жатамын, кейде үлгерген сияқты болып тұрған кезде де үлгермей жатасың. Сол себепті ашқым келеді, сондай бір бутик дей ма, қалай, бір жерде бір организацияны жалдап отырып, студия дейсіз ғой, студия ма, кішігірім осындай бір залда отырсам өзіммен өзім. Енді пока қазір ондай жоқ. Менің бар нем қазіргі жоспарым Инстаграмды дамыту. Ал Инстаграмым дамып жатса, клиентім артылып жатса, онда сөзсіз ойланбастан ашамын. Жақсы. Енді алдыға қойған жоспарларыңыз туралы айта кетсеңіз. Сол алдыға қойған жоспарым, бірінші, қазір мен өзім бұдан да жақсы жасағым келеді. Алдыда бір нақты деген 3-4 жоспарым бар. Тағы квалификация дейді ғой, повышенияға барғым келеді. Одан кейін сол жаңағы айтқан Инстаграмды жөндегім келеді. Осындай фото, профессиональный фото деген сияқты. Бутик ашу, және де өзім емес. Енді алдағы уақытта астымдағы бір жұмысшыларым болса деймін, тек қана мен ақшаны ғана жинап отыратындай. Сондай арман енді, бұйырса соған жетер. Жақсы. Армандарыңызға жете беріңіз, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз.
кішкентай ғана үйдегі шағын студияңыз үлкен студияға айналсын. Әумин. Осымен атқан таңғы ақ тілек бағдарламасының кезекті саны өз соңына жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.